أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hürmet cemaat, bugünkü besin vaazımızın taqribi Baqara suresinin 23 ayatı. Bilesizler, Allah Taala alğaşqı Kur'an'ı түсірген кезде, alğaşqı soңғы пайғамбарымыздың пайғамбар екенін жіберген кезде, мüşriktер оған қарсы шықты. Сен өтірік пайғамбарсың. Сен пайғамбар емессің. Саған түсірген кітап ол өтірік кітап. Сен оны өзің жаздың деп жала жапты. Соған жауап ретінде Алла Таала қасиетті Құран кітабында Бақара сүресінде Бисмиллахир-рахманир-рахим Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisura. Ey adam balası, Allah Taala adamlarga cevap ретінде, ey adam balası, biz Muhammed'ke түсірген Kur'anға сендер сенбесеңдер, оның шариаттағы кемелдігіне сенбесеңдер, оның ақиқат екеніне күмән келтірсеңдер, сендер де сол сияқты, сол Құран сияқты бір сүре болсын, сендер де солай келтіріңдер дейді. Bir ayat болсын, сол сүре сияқты, сол Құран сияқты жазыңдар дейді. Тіпті тек өздерінің ғана емес, бүкіл ислам дұшпандарын, жындарды, өздерін табынып жүрген құдайлардың да келсеңдер, Алла Тааланың жазған, Алла Тааланың түсірген бір сүре сияқты сендер ешқашан жаза алмайсың дейді. Міне, адамдар, мüşriktер күмән келдірді. Бұл Құран өтірік, бұл Құранда адам жазды, бұл Құранды адам жаратты, адам баласы жазды деп күмән келтірген кезде, міне Алла Таала оларға жауап ретінде, сендер бүкіл адам баласы болып жиналсаңдар да, ол кезде арабтарда ақындық қатты дамыған, ақындық шешендік қатты дамыған. Соншалықты Алла Таала оларға жауап ретінде бүкіл ақындарды, бүкіл дін дұшпандарын, мüşrikтерді, жындарды, өздерін Құдай деп танып жүрген адамдар жинасаңдар да, Құранның бір сүресін, тіпті бір аятын болсын, соған ұқсас қылып келтіре алмайсыңдар дейді. Міне Алла Тааланың жауап ретінде адам баласына берген жауабы. Әлбетте, ол мüşriktер тырысты. Міне біз сол сияқты Құран сияқты жазамыз. Сол Құран сияқты біз Құран жазамыз. Сол сияқты бір сүре жазамыз деп тырысты. Барлығы жиналып кейбір нәрселерде, бір күлкілі нәрселерде жазған кездері болды. Олардың бірінде кейбір деректерде келеді. Бізде міне қасиетті Құран кәрімде Бисмиллахир-рахманир-рахим Әл-қариату мәл-қариа ва ма адрака мәл-қариа сияқты білесіздер, аяттар бар, сүрелер бар. Соған ұқсап Әл-филу мәл-фил ва ма адрака мәл-фил деген бір күлкіл нәрселер айтты. Фил деген біздің піл, білетін біл. Пілдің не екенін білесіңдер ма? Пілдің қандай жаратылыс екенін білесіңдер ма деп күлкіл нәрселер айтты. Арғарай өздері күлкіл нәрселерді айтып, Әл-филу мәл-фил ва ма адрака мәл-фил Uzunуху кабирун, ол пілдің құлағы үлкен, ва анфуху тавилун, оның мұрны ұзын деген сондай күлкілі бір аяттар, өздерінше бір күлкілі сүрелер шығарғысы келді. Әлбетте оны көрген басқа адамдар бәрі күліп, бұның қандай өтірік екенін, Алла Тааланың жазылған, Алла Тааланың түсірген Құранның шындық екеніне одан ары көз жеткізді. Міне сондықтан бұл Құранға адам баласы ешқашан Құранға ұқсас бір аят түсіре алмайды. Ол біз Құранды тек қана бұлай намаздарда оқимыз, бірақ оның терең мағынасына үңілсек, қаншалықты әдеби жазылған, бәлаға, фасаха деген араб тілінің қаншалықты ерекшелігі мен әдемілігімен жазылғанына таң қаламыз. Әлбетте барлығы Алла Тааланың мұжизасы екеніне, Құранның мұжиза екеніне үлкен дәлелдердің бірі. Сондықтан бұл Құранға күмән келтірмей, бұл Құранды кім жазыпты? Бұл Құран жай ғана бір сөз сияқты ешқашан мüşrikтердің жүрегіне келген күмәнді біз келтірмеу керекпіз. Сондықтан бұл Құран Алла Тааланың мұжизасы, соңғы пайғамбар Мұхаммед пайғамбар түсірген соңғы кітап екеніне біз толықтай иман келтіруіміз міндет екен. Алла Таала жүрегіміздегі иманды кәміл етсін иншаллах. Субханака ла илма лана илля ма алламтана иннака антал алимул хаким ва ахиру дa'wana анил хамдулиллахи раббил аламин.